Армысыздар, көмір тапшылығы жоқ. Барлық жерде көмір қажетті көлемде жинақталған. Қазір қатты отын саудасы тұрақталды. Бұл туралы еліміздің қара металлургия және көмір өнеркәсібі комитеті хабарлады. Комитет басшысы Саясат Исатовтың айтуынша, соңғы 3 айда сұраныс күрт артқанда тасымал кезінде біраз қиыншылықтар болғаны рас. Дегенмен қазір жағдай тұрақты, деді индустрия және инфрақұрылымдық даму министрлігінің өкілі. Жалпы ведомство ақпаратына сай, қазір әлеуметтік нысандардың 96%-ы, ал халықтың 84%-ы қатты отынмен қамтылған. Көмір жоқ деп айтуға болмайды. Көмір болды, көмір вагоннан түсіріле сала сатылып кетіп жатты. Нұр-Сұлтан қаласында да сондай жағдайлар болды. Қазіргі кезде бәрі тұрақтанды, өйткені көмір өндіруші кәсіпорындар халыққа өздерінің көмір жөнелтімдерін ұлғайтты. Тау-кен металлургия кешені Қазақстан экономикасының жетекші бағыттарының бірі. Оның жалпы ішкі өнімдегі үлесі 8,2%-ке жуықтайды, ал экспорттың 24%-ы осы саланың еншісінде. Біз жалпы көлемнен шамамен 25-29% экспортқа жөнелтеміз. Ол экспорттан көп бөлігі 70-80% шамамен Ресейге жібереміз. Ресейге жіберетін көмір ол өзіміздің Екібастұз тас көмір бассейнінен жөнелтіледі. Ресейден де көршілес елдерге өзіміздің Өзбекстан, Қырғызстан, сондай-ақ Белоруссия, Украинаға жөнелтіп жатырмыз. Бірақ министрліктің басым бағыты ол өзіміздің ішкі нарықты толық қамтамасыз ету. Ресей, Солтүстік Қазақстан және Шығыс Қазақстан облыстарын газдандыруда газ жеткізуге қатысуы мүмкін. Еліміздің энергетика министрі Мағзұм Мырзағалиев Ресейдің вице-премьері Александр Новакпен кездесуінде осындай ұсыныс жасады. Өз кезегінде Новак Ресей үкіметі осы мәселе бойынша келіссөздер бастауға дайын екендігін айтты. Сонымен қатар көрші елмен бірге сұйытылған табиғи газдың жанармай құю станциялары желісін құру бойынша инвестициялық жоба болуы мүмкін. Ал Ресейден Қытай Халық Республикасы дейінгі транзиттік бағыт бойында орналасады деп жоспарланған. Бұл Қазақстанның көлік хабы ретінде логистикалық тартымдылығын арттырады. Бұдан бөлек Ресей бізге дизель жеткізуді жалғастыру ықтимал. Біз үшін бұл жақсы жаңалық, дейді кейбір сарапшылар. Өйткені ол тапшылық салдарынан көтеріліп кеткен сұйық отын бағасын біршама төмендетуге мүмкіндік береді. Сауд Арабиясы 2060 жылға қарай көміртегі бейтарап елдердің қатарына көшпек. Әлемдегі ең ірі мұнай өндірушілердің бірі осы уақытқа дейін парниктік газдардың атмосфераға шығарылуын нөлге дейін төмендетуге ниетті. Бұл туралы Сауд Арабиясының мұрагер ханзадасы Мұхаммед бен Сальман мәлімдеді. Мемлекет энергия балансын өзгертіп жаңғыртылатын энергия көздеріне, оның ішінде сутегіне инвестиция тартпақ. Энергияны өндіру және пайдалану тиімділігін арттыру үшін Сауд Арабиясы 180 миллиард доллардан астам қаржы бөлмек. Ал Сауди Арамко мемлекеттік мұнай компаниясы ауаға көміртегі бөлінуін 2050 жылға қарай нөлдік деңгейге қол жеткізбек. Әлемде криптовалюталарды пайдаланушылардың саны 300 миллионнан асты. Ең үлкен өсім Үндістанда. Қазіргі уақытта онда 100 миллионнан астам цифрлық валюта қолданушысы бар. Бұл ел халқының 7,3%. Ал ақшта 24 миллион криптовалюта пайдаланушысы тіркелген. Ресейде 17, Нигерияда 13, Бразилияда 10 миллион адам криптовалютаны сатып алған. Ал Қазақстанда цифрлық валютаны 324 мыңнан астам адам пайдаланады. Криптовалюта саудасымен айналысатын халықаралық компанияның зерттеуіне сәйкес, 18 мыңнан астам кәсіпорын қазірдің өзінде криптовалюта төлемдерін қабылдайды. Сөз соңында валюта бағамына тоқталсақ, Ұлттық банкінің ақпаратына сәйкес доллардың құны 426 теңге 26 тиын, евроның бағамы 496 теңге 24 тиын және ресей рублі 6 теңге 4 тиын. Мендегі ақпарат легі осымен аяқталды. Келесі эфирде жүздескенше.